жамбыл облысындағы 14 ауыл тараз қаласының құрамына қосылады олардың барлығы жамбыл және байзақ ауданына қарасты елді мекендер осылайша облыс орталығының аумағы 13000 мың гектарға ұлғаяды ал 47000 ға жоқ тұрғын тараздық танып қала халқы 480000-ға сексен жетпек атап айтқанда жамбыл ауданынан шайқорық ақбұлым бектөбе қызылшарық жалпақтөбе түркісіп сұлутөр және қоңыртөбе ауылы бар ал байзақ ауданынан қызыл жұлдыз талас ауылы қалаға қосылады жоспар жаңа жылдан кейін жүзеге асады оған дейін аудандардың әлеуметтік мәселесін шешу бойынша арнайы жол картасы әзірленбек кейін тараз қаласы екі әкімшілік ауданға бөлінеді